Шенеуніктер электронды билет жүйесін қашан енгізетінін нақты айталмай отыр. Бұл жүйе жайында кәсіпкерлер палатасы мен Еуразиялық кәсіпкерлер қауымдастығы сұрау салды. Алғашқыда Қарағандыда 42-тен бастап электронды билет жүйесін қолданады деп жоспарланған. Алайда бұл жүйені жүзеге асыру 1-ші желтоқсанға шегерілді. Для того, чтобы войти в тридцатку ресторан. Мұның барлығы дамыған 30 елдің қатарына ену үшін жасалып жатқан шара екені түсінікті. Ал енді бұған дейін қала әкімі облыс әкіміне бұл жүйенің енгізілген мәлімдеген болатын. Бұл жүйе шынымен желтоқсанда жұмысты бастай ма, қай кезде қашан қалай болады, сол жағын анықтап біліп алғымыз келеді. Дегенмен кәсіпкерлер тарапынан қойылған бұл сауал әкімшілік мамандарына жақпады. Мұндай электронды билет беру жүйесі елімізде Астана мен Алматыда ғана бар. Оның өзінде де үлкен шумен енгізілген болатын. Бұл қалаларда жаңа жүйе үшін бюджеттен ақша бөлінсе, Қарағандыда инвестордың қаражатына қойылуда. Бүгінде жалпыға ортақ және жеңілдігі барлар үшін карточкалар дайындалған. Жүйе жұмысына қажетті желілік сымдар сатып алынған. Бүгінде төлем жүргізу шаралары мақсатында банктермен келіссөздер жүргізілуде. Это занимается инвестор. Мы лишь... Бұл жұмыспен инвестор айналысып жатыр, біз оған тек көмектесіп жүрміз. Соның қаржысы кетіп жатқан. Ол қандай бағдарлама қойды, қандай қаражатты кетеді, жұмыста соған байланысты болады. Кореяда жағдай біздікінде емес қой, біздегі банктермен келісіп интернеттің де қарсырын анықтап алу керек. Бүгінде 3-ші автопарктың 5 автобусында валидаторлар орнатылған. Олар тестілік режимде жұмыс жасап тұр. Құрылғылармен қоса әр автобусқа 4 бейнекамерадан орнатылуы тиіс. Арайлым Сатыбалдықызы, Ержан Әліпов, Рабиль Валиев, 5-ші арна.